Қазақстанның миграция үдерісінде елге келетін халықтан гөрі кететіндер басым болып тұр. Салыстырмалы түрде алып қарасақ, 2013-ден 2018 жылдың 9 айына дейінгі есеп бойынша республикадан 156 мыңнан аса қазақстандық көшіп кеткен. Мекендерін ауыстырғандардың басым бөлігін өзге ұлттың өкілдері құраған. Комитеттің мәліметіне қарағанда, биылғы 9 айда қоныс аударған 31574 адамдардың этникалық құрамы пайызбен шаққанда мынадай: қазақтар 4, орыстар 72, немістер 8%. Осы 18 жылдың соңғы 9 айын алып қарайтын болсақ, елімізден бүкіл кеткен азаматтардың 69% еңбекке жарамды жастағы адамдар болды. 5.2% бұл зейнетақы жасындағы адамдар болды. Және де 25% бұл 16 жасқа дейінгі балалар болды. Биылғы статистикалық мәліметке сүйенсе, қоныс аударушылардың 70%-ның бағыты ТМД елдері болған. Қалған 30% Германия, Польша, Украина елдеріне аттанған. Мигранттардың үлесі мына өңірлерде басым: Шығыс Қазақстан облысында 13.6%, Қостанай аймағында 6, Қарағандыда 16, Солтүстік Қазақстан облысында 9, Павлодар өңірінде 11%. Осы орайда бәсекеге қабілетті отандастарымыздың Ресей мен жоғарыда аталған Еуропа елдеріне көшуіне біздегі әлеуметтік және экономикалық факторлардың әсер ететіндігін жоққа шығаруға болмайды. Адам өз орнын қандай жалақымен қамтамасыз ете алады және өзінің білім кәсіби деңгейін қай жерге орналастырады, меніңше осымен байланысты. Әлем қазір көптеген альтернатива беріп отыр. Ол жақта еңбек ақысы жоғары болуы мүмкін. Ол жақта мысалы жаңағы еңбек шарттары жақсы болуы мүмкін, жағдайлары жақсы болуы мүмкін. Мемлекет мысалы қарсы тұра алмайды. Болашақ бағдарламасы бойынша Ұлыбританияның белді оқу орнында білім алып отанына оралған Бауыржан Бағылай қазір бір елден екінші мемлекетке көшу үйренішікті әлемдік тенденция. Оған алаңдауға негіз жоқ. Түбінде ата-аналып қазығын табады дейді. Ол кісілер ол мәңгі бақи ол жақта қалады деген түсінік жоқ. Яғни халықаралық тәжірибе бойынша олар Сингапурда да солай болды, Қытайда да солай болды. Белгі бір уақытқа шетелге шығады, еңбек етеді, бірақ уақыт өте келе ол адами, яғни фактор, ол айналып келіп өз еліне, өз жеріне кетіп, өзінің алған жаңа тәжірибесімен қайтадан бір кіріседі. Экономикалық нарықтық деңгейге өтіп үйрене алмай жатырмыз бір жағынан. Міндетті түрде мемлекет бізге қамтамасыз ету керек тұрақты ақшаның құнын, тұрақты нарық, еңбек нарығын, тұрақты білім жүйесін. Бір-бірімен тығыз байланысты үш нәрсе болу керек: білім беру жүйесі, еңбек нарығы және біз шетелдік еңбек нарығын білім нарығында нақты бақылап отыруымыз керек. Қазақстандықтардың шетелге көшу себептері әртүрлі, бірақ бір нәрсе анық: қоныс аударушылардың негізгі мақсаты адам капиталын дамытып, балаларын да жаһандық талапқа сай етіп тәрбиелеу.